Енді пенсияға шығу деген оңай нәрсе емес қой. Демесе мынау зейнеткерлікке шығу деген енді ол енді айтпай ақ қояйын, сол барлықтарында мына жерде отырған сондай зейнеткерлікке, пенсияға шығыңдар. Иә, соны тілеймін мен. Енді мына Аймашка дегенің өзімнің Жеңістің қарындастарының ішіндегі өзімнің жақсы көретінім Аймашка деймін ылғи. Осы Аймашка, Бүбіжан, не деп бірдеңе деп жатырсың ба? Сол иә, ана бірдеңе деп сөйлеп жатырсың ғой. Енді мынау әр уақытта да сол қалыңызды сұрап, үйге жетіп барып, қай жерде болсақ та, қай жерде не қылсақ та, сөйтіп тұрады. Өзі мінезі сол әкесіне тартқан ағамызға деп өзім ойлаймын енді. Енді Аймашка, Болат екеуің мына жаңағы құтты болсын осы зейнеткерліктерің.